Кетейін деп, іздейін деп. Әже. Ә? Мынау менің күйеуім. Ай. Мынау менің күйеуім. Ойбай, қолымна қалды күтік. Күйеу бала қайдан күйеу бала? Ай, ай, қыз дегенде бар ғой, тек бір деген құйып жейтін. А, енді кім деп ойлап отырсың? Мынау менің жолдас жігітім де. Жолдас жігітім емес, күйеуім, кәдімгі заңды некеміз қиылып, мешітте а деп қабылдаған. Қарағым, рас. Иә. Нелсіңіз? Жамадаймын. Інім екен мен. Мен Жамадайдың қызымын. Жамадай Әбділла деген кісінің қызымын. Кеттік, әже, біз тек нан алып келіп кетейін деп келдік. Кіргізіп жіберші соны. Мен қорқыттым сол баладан, жүрегім дірілдеп. Кімді? Ана баладан, жаңағы баладан, нанға кеткен баладан. Нанға кеткен осы. Ай. Нанға басқа ешкім кеткен жоқ, ұйықтап жатыр үйде балдардың бәрі. Мен өзім күйеуімді жұмсап жібердім. Құдай. Болды, ешкімді уайымдамай ақ қой. Абукамды айтып отқан шығар. Иә. Магазинге кетті деп. Ұйықтап жатыр ол. Шайыңды іше бер, әже, біз кеттік, ал тағы да келерміз. Міне, мына жүрегім орнына түсті айтқасын. Зәрем ұшып тұр да, жаңа бала келмегесін. А, Жүрек. жоқ, мен ғой әкеліп берген, Абуканы үйде дейді. Болады, болады, жаным, болады, жаным. Қай Жамадайсыңыз? Жамадай Жарқынбаймын. Ай, Жарқынбайсыңыз ба? Мен Жамал, мен де Жамадайдың қызы. Болды ғой. It's my Болды ғой, муж. жаным, болды ғой. Жамадайдың Күнде танысады әжеммен. Жамадай деген халықтың жігіттері қыздарынан гөрі жігіттері жақсы болады. Болды, давай, әже, пока. Жаттап ал, әне, болды емес сонда. Болды, болды, әже, күнде айтасың, болды, жаттап ал. Мақтай берме, әже, ұшып кетеді, ұшып кетеді, әже, болды, осы жерден тоқта. Жоқ, сондай ақылды, кез келген жерде тек сөйлетпей, сондай ақылды жігіттері, ер адамдар. Қайт. Дұрыс Әне. айтасың. Осы жерден қайт, әже. Иә. Осы жерден ауылға қайт. Жақсы, сау болыңыз. Иә, аманшылықта көрейік, жаным.